Өз тіліңді игеріп, өзге тілге бөрісаш, мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейтуге арналған облыстық байқау осылай аталды. 14 үміткер қатысқан сайыс Қазақстан халқы ассамблеясы жылына арналды. Тіл татулық тілдегі тақырыбында бейнеролик әзірлеу, мемлекеттік тілді қаншалықты дәрежеде меңгергендігін айғақтайтын эссе жазу және арнайы билеттер бойынша дайындалған сұрақтарға жауап беру талаптары қойылды. Сайысты Әзербайжан, татар, орыс және башқұрт ұлтының өкілдері татулық пен достықтың туына сақтатып, түсіністіктің қаймағы бұзылмауына атсалысты. Қазақ тілі халқымызбен бірге туып, біте қайнасып келе жатқан ұлтымыздың төлқұжаты, мәдениетіміздің мәйегі, рухани әлемнің сарқылмас қазынасы. Өзге ұлт өкілдері жазған шығармаларында ана тіліміздің құндылығына осылайша баға берді. Тілдің қадірін терең түсінген түркістандық Ырсалат Бабажанова байқау қорытындысы бойынша бас жүлдеге ие болды. Енді өзбек ұлтының аруы 42 айында Астанада өтетін республикалық сайысқа қатысатын болады. Тіл татулық тірегі атты байқауға біз әр өңірден қатысып жатырмыз. Бұл байқаудың мақсаты басқа ұлт өкілдері қазақ тілін қай дәрежеде білетіндігін байқау үшін мемлекеттік тілді білу парызым тақырыбында біз эссе жазғанбыз. Ол эсседе біз тілді қандай дәрежеде білуіміз керек және оны не үшін білуіміз керек және сол тақырыптар төңірегінде ойлап отырып, біз жоспар құрып, өз эссемізді жаздық.